Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов инвесторлармен тұрақты түрде кездесу өткізіп келеді. Үкіметтің бизнеске арналған фронт-офисінде инвестициялық штабтың кезекті отырысы өтті. Жиынға бірқатар басқарма басшылары, Қазақ Инвест және СПК Тараз акционерлік қоғамы аймақтық филиалының өкілдері қатысты. Дөңгелек үстел барысында көтерілген мәселенің бірі медициналық ұйымдарда инновациялық ауаны тазарту жүйелерін шығарып, оны қажетті орындарға орналастыру туралы болды. Сондай-ақ аймақта күннен жылу энергиясын алатын батареялардың санын арттыру қажеттілігін айтты. Алматы облысының бірнеше аудандарында күн батареялары қосылған электр жарығымен қамтамасыз етілген. Бізде аталған мәселені Жамбыл облысында жүзеге асыратын болады. Жергілікті инвесторларға әкімдік тарапынан әрқашан қолдау бар. Олар қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз етіледі. Оны жүзеге асыру басқармалардың міндетіне кіреді. Бұл орайда инвесторлар да өңір дамуына өз үлесін қосуы керек. Каждый вторник 5 часов я здесь. Если будет проблема. Егер де қандай да бір маңызды мәселелеріңіз бен қоғамға қажетті жобаларыңыз болса, мен әрдайым сіздерді тыңдауға әрі қолдауға әзірмін. Бізге алдағы уақытта тыңғылықты жұмыс жасау қажет. Жиын соңында облыс әкімі денсаулық сақтау, табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының есебін тыңдап, аталған мәселе бойынша нақты тапсырмалар берді. Жалғас Орынбасар, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.